Саламатсыз дейтер. Бүгінгі компьютерлық желілер пәні бойынша дәрісіміздің тақырыбы Ethernet Open-Bit FFT желі технологиялары қарастыратын боламыз. Енді жеке-жеке тоқталып өтетін болсақ, Ethernet жергілікті желіні құрастыру мақсатында өте кең тараған технологияның бір түрі. Ол осы 802.3 стандартына негізделген мәліметтерді 100 мегабит секундтық жылдамдықпен тасымалдап отырады. Әрі осы желілер технологиясы құрылғылары желі арнасында сигналдардың бар екендігін бақылап отырады. Егер арнаны ешбір құрылғы пайдаланбайтын болса, онда осы желілер құрылғысы арқылы мәліметтерді жөнелте бастайды. Бұл сегменттегі әрбір жұмыс станциясы жергілікті желідегі мәліметтерді талдап, олардың өзіне бағытталғанын айқындап отырады. Ethernet желісінде тұтынушылар саны аз болып, сегменттегі тасымалданатын мәлімет мөлшері де төмен болғанда тиімді болып саналады. Тұтынушылар саны ұлғайған кезде бұл желінің жұмысы тиімсіз болады. Сондықтан бұл желіде тұтынушылар саны аз болған кезде ғана қолдануға мүмкіндігі зор. Мұндай жағдайда тұтынушыларды шағын тораптарға бөліп, сегменттер санын арттыру ең тиімді әдіс болып табылады. Соңғы кездерде әрбір компьютерлік жүйеге 100 мегабит секундтағы жылдамдыққа арнайы бөлінген арна немесе канал беру ісі қарастырылып келеді. Мұндай тенденция онша құны жағынан қымбат емес, бірақ осы Ethernet коммутаторларының бар болуына байланысты осы қарастырылған. Әрі осы желіде тасымалданатын пакеттер бірнеше әрі әртүрлі көлемде кездеседі. Енді жеке тоқталатын болсақ, келесіне токен рейт. Бұл сақиналық архитектураға технологиясы болып саналатын, осыған сақинаға негізделген, суретте көрсетілгендей, әрі FDDI технологиялы маркерлік қатынас құруға негізделген эстафеталық желі жасауда пайдаланылады. Олар сақина бойымен, суретте көрсетілгендей, бір бағытта маркер деп аталатын арнайы биттер тізбегінен тұратын мәліметтердің айналып жүру арқылы жасалған үздіксіз тұйық желі түрін құрайды. Маркер сақина бойымен желідегі әрбір жұмыс станциясын айналып өтіп, үздіксіз қозғалыста болады. Желідегі мәлімет жөнелтетін жұмыс станциясы маркерге бір кадр қосып қояды да, ал қалған станциялар тек маркерді ары қарай жылжытып отырады. Бұл токенрейт желілері мәліметтерді 4 немесе 16 мегабит секундтық жылдамдықтармен тасымалдайды. Көбінесе бұл IBM компьютерлер ортасында қызмет етеді. Келесі желілік технологиялардың түріне FDDI технологиясы. Бұл технологиясы осы алдыңғы токенрейт сияқты сақинаға негізделген, топологияға негізделген және оптоталшықты кабельдермен жұмыс істеуісін магистралды желілерде пайдаланылады. Бұл да токен желілер тәрізді маркерді бір станциядан екінші станцияға жіберіп отырады. Бұл технологияның өзгеден айырмашылығы, мұнда маркерлер қарама-қарсы бағытта қозғалыста болады. Сондықтан бұл жерде екі сақина қарастырылады. Бұл тәсіл бір сақинадан үзіліс болған жағдайда желінің ақаусыз, яғни без перебоя дейді ғой, қызметін ұйымдастырудың мақсатында көбіне осы оптоталшықты, оптоволоконный кабельдермен жұмыс жасалады. FDDI желілері мәліметтерді 100 мегабит секундтық жылдамдықпен өте үлкен қашықтықтарға тасымалдау үшін қызмет атқарады. Мұндағы жиелі сақинасы ең көп дегенде 100 километрге дейінгі тұйық қашықтықты қамтиды. Жұмыс станцияларының арасы 2 километр шамасында болады. Келесі желілік технологиялардың түрі Fast Ethernet. Бұл желідегі желісінде ағымдағы арнаны бақылай отырып, көп арналық қатынасты жүзеге асыратын және қайшылықтарды айқындай алатын Ethernet технологиясы қолданылады. Бұл екі технологияда IEEE 802.3 стандартына негізделген. Осыған орай осы екі типтегі желілерді
жасау кезінде бір кабель типтерін, ұқсас желі құрылғыларын әрі бірыңғай қолданбалы программаларды пайдалану мүмкіндігіне ие. Fast Ethernet желісінде 100 мегабит секунд жылдамдықпен тасымалданады. Яғни Ethernet желісіне қарағанда бұда жылдамдық 10 есеге артық жылдамырақ. Қолданбалы программалар күрделенгенде және желідегі тұтынушылар саны артқан сайын мұндай жоғарғы мүмкіншіліктердің өткізу мүмкіндігі болдырмау үшін осы тәсілдердің бірі қолданылады. Соңғы кездері 10 мегабит секундтан Ethernet және 100 мегабит секундта Fast Ethernet шешімдерін қатарластыра үйлестіруді қамтамасыз ететін жаңа шешім табылды. Яғни осы екі желілік технологияларды синхронды пайдалану мақсатында. Қос жылдамдықты 10 және 100 мегабит секундты бұл технологиялар желілік тақташа, сетевой карта дейді, концентратор, коммутатор сияқты құрылғыға жоғары жылдамдықтардың кез келгенімен жұмыс істеуге мүмкіндік туғызады. Әрі бұлар дербес компьютердегі 10 мегабит секунд жылдамдықты концентратор портымен байланыстырғанда ол 10 мегабит секунд жылдамдықпен жұмыс істейді. Сол сияқты 10-100 дәл осындай жылдамдықтар бір-бірімен алмастырылады. Бұл тәсілдерді біртіндеп жоғарғы жұмыс өнімділігіне көшу ісінде жүзеге асырылады. Яғни осы 10-нан 100-ге көшу арқылы жылдамдықтардың арттыру мақсатында осыларды пайдаланамыз. Оған қоса мұндай тәсіл серверлер мен клиенттердің желілік жабдықтарын қарапайым күйде сақтап, желілік құрылғылар мен тасымалдау арналарының өткізу алабын, способность пропускания дейді, соның кең пайдаланылатын жаңа программаларды қолдануға мүмкіндік береді. Келесі желілік технологиялардың бірі гигабит Ethernet желілері. Бұл манағы алдыңғы екі желілердің инфрақұрылымымен үйлесімді, яғни синхронды. Оның үстіне Fast Ethernet желілеріне қарағанда 100 есе артық, яғни 1000 мегабит секунд жылдамдықпен жұмыс жасайды. Бұл желілік технологиясы желілер негізіндегі желілердің орындарын болдырмайтын, жалпы желі сегменттерін қосу және серверлерді қайда орналасқан анықтау мақсатында шешімдер қабылдауға мүмкіндік туғызады. Осы дәріс аясында сіздерге төменде бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Ethernet желісі дегеніміз не, Talking Link желісі, FDI технологиясы және осы екі технологияның айырмашылығы деген. Дәріс материалдарын мұқият тыңдап, осы бекіту сұрақтарына жауап беру сұралады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.